табалдырықты таяп тұрған 2018 жылдан бастап зейнеткерлікке шығу жасын ұлғайту және базалық зейнетақыны есептеуге қатысты өзгерістер күшіне енеді. Зейнеткерлікке шығу жасы 9 жыл көлемінде, яғни әр жыл сайын жарты жасқа ұзартылып тұрады. Нәтижесінде ерлер де әйелдер де зейнеткерлікке 63 жастан шығатын болады. Бастысы, қаңтардан бастап әйел азаматтарымыздың жасының әр жылы жарты жылға ұлғайып отыруы. Яғни 2018 жылдан бастап, 1 қаңтардан бастап, 1960 жылғы 1 қаңтар мен 1960 жылғы 30 маусымда туылған азаматтарымыздың барлығы, азаматшаларымыз ендігі жылдан бастап 58,5 жаста зейнеткерлік жасына шығатын болады. Ал 1960 жылғы 1 шілде мен 1960 жылғы 31 желтоқсан арасында туылған азаматшаларымыз 2019 жылдан бастап 59 жасында зейнеткерлік жасына шығатын болады. Дәл осы жүйемен 2027 жылға шейін жарты жылдан қосылып отырып, 2027 жылдан бастап әйел азаматтарымызда, ер азаматтарымызда 63 жастан бастап зейнеткерлікке шығатын болады. Ал базалық зейнетақын тағайындауда енді 1998 жылдың 1 қаңтарынан бастап зейнетақы қорына аударылған жарнаңызға баса назар аударылмақ, демек еңбек өтіліңіз жарна аударған уақытыңыз бойынша есептеледі. Сондықтан енді ай сайын зейнетақы қорына аударылатын қаражатыңызға мұқият болғаныңыз жөн. Жарнаның түскендігін тексеру үшін үйден шығудың қажеттілігі жоқ. Ол үшін арнайы бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының мобильді қосымшасын телефоныңызға жүктеп алуыңызға болады. Ендігі жылы Қазақстан Республикасында еңбек өтілі бар азаматтарда, немесе еңбек өтілі 10 жылдан кем болатын болса, немесе мүлде жұмыс істемеген азаматтарымыздың барлығына ең төменгі күнкөріс деңгейінің 54% төлейтін болады. Яғни ол қазіргі таңда 14 мың теңгенің шамасында болады. Ал қалған базалық зейнетақының толық мөлшерін алу үшін азаматтарымыз өздерінің еңбек өтілдерімен дәлелдеуі керек. Яғни 1998 жылдың 1 қаңтарына дейін олар өздерінің еңбек кітапшасы арқылы өздерінің еңбек өтілдерін дәлелдейтін болады. Ал 1998 жылдың 1 қаңтарынан бастап зейнетақы қорына аударылып жатқан жарналар есебінен, яғни әр түсіп жатқан жарнаның есебінен өздерінің еңбек өтілдерін дәлелдейтін болады. Яғни бұл жерде көңіл бөлінетін басты мәселе зейнетақы қорына түсіп жатқан әрбір жарнаны қадағалап отыру, былайша айтқанда. Өйткені әр түскен жарна азаматтарымыздың бір айлық еңбек өтілі болып есептелінеді. Сала қызметкерлері осы тұста жеке кәсіпкерлерге ерекше мұқият болуды ескертеді. Жылына бір немесе екі рет зейнетақы қорына жарна аударатын оларға аймамай бөліп салуды ұсынады. Олай етпеген жағдайда сіздің еңбек өтіліңіз кем шығып қалуы ғажап емес. Қасым Хабибуллаұлы, Руслан Насиров, Нар-Ньюс.